Ал АКШ-та коронавирустан қайтыс болғандар саны 200 мыңнан асты. Мұны Джонс Хопкинс университеті хабарлап отыр. Тағы 6,8 миллионнан астам тұрғыннан вирус жұқтырған. Ковидтан ең көп адам жоғалтқан штаттар қатарында Нью-Йорк, Нью-Джерси, Калифорния, Флорида бар. Сонымен қатар Массачусетс, Иллинойс, Пенсильванияда да коронавирустан көз жұмғандар 7 мыңнан асып отыр. Айта кетсек, АКШ әлемде осы індеттен ең қатты зардап шеккен ел. Жер шарында коронавирустан құрбан болғандардың 5-тен бірі америкалықтар.